Сәлем, достар! Сіздермен Шоу-бизнес арнасы. Видеоларым қызық болса, маған тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп, мені қолдап кетіңіздер. Белгілі әншілер Райым Бақтыгереев пен Ерке Есмахан Инстаграм желісіндегі сторис бөлімінде мұсылманша неке қидырған сәтінен фото жариялады. Жұлдызды жұп Оралдағы мешіттердің бірінде неке қидырған. Ерке Есмахан бұл жаңалығын Инстаграмдағы сторис бөлімінде өлең жолдары арқылы бөлісті. Бақ тілеп біреу сүйінді, ғайбаттап біреу күйінді. Адамды Алла қоспай ма, кім білсін менің күйімді? Батыстан ұшқан аққу ем, батыстан таптым үйімді. Ақ мешітінде Оралдың ақ некеміз қиылды. Көп көрмес екен ағайын Алладан алған сыйымды. Хадиша салған жолменен басыма бақыт бұйырды, деп жазды ол. Кейін Райым да өзінің Инстаграм парақшасында мұсылманша неке куәлігін көрсетті. Суреттерге қарағанда, неке қию рәсіміне жұлдызды жұптың жақындары да қатысқан. Белгілі кинопродюсер Гүлнұр Мамасарипова Инстаграм сторис бөлімінде жас жұбайлардың мешітте түскен фотосымен бөлісті. Еске сала кетейік, бұған дейін белгілі әнші Ерке Есмахан өзінің Инстаграм парақшасындағы сторис бөлімінде өнердегі әріптесі әнші Райымға деген сезімін білдіріп, жазба қалдырған болатын.